Қазақ әдебиетінің барлық жанрында қалам тербеген ақын, қоғам қайраткері Ілияс Жансүгіров. Құлагер поэмасы. Қазақтың сусындасын ойы қыры, тасқында тау суындай көңіл жыры, бұрқырат бұлағыңды кең далаңа, бастырмай шөпке шарға тоқтап құры. Далаңның той болғанда бүгін күні, жүріктей бабындағы жүгір міні, орайшап алдын артын жиын жұрттың, жыр қыла бүгін күні бұрынғыны. Шарықта шартарапқа қиял құсы, көңілдің кеп тұрғанда күндалғысы, халқыңның қуанышын қанат қыпқақ, қашанда қала берер ұян кісі. Қашаннан қазақ көшкен тарих көші, таланып жаудан жұрттан жеткен осы, көсемі көш алдында басшы болып, бақыттың жайлауына қонған тұсы. Шат көңіл, шадыман жұрт ақынысың, жүріктің жұрт қуантқан жақынысың, баласың бақыт телге түс майданға, халқыңның қайратысың ақылысың, тілісің теңіз көңіл батылысың, өткір ой сезгір сезім батырысың, желіндей қуаныштың жеделдей соқ, өлеңнің өзені бір сапырылсын, күйіндей домбыраның құлдырасын, суындай ала таудың сылдырасын, сөздердің асыл көркем тасын қала, ұйқасы өлеңімнің сыңғырасын. Тегінде кәр құлақсың, сұңғыласың, сондықтан сұлу сөзді жыр қыласың, соғайын сөзімнен бір сұлу сарай, я көрсін, я көрмесін тұрғыласым. Ұзаққа жүгіретін өрен жүйрік, секілді тыз етпеге қақпай кейбік, көсіліп өресі ұзақ поэмаға, жай тастап, кен құлаштап желдей жеткіп. Десе де бұл ақынның сөзін сүйдік, десе де ақынымыз кетті жидіп, тастай бер ортасына өз сөзіңді, ұл ұрпақ осы күні көпте билік. Халқымның қуанышты бұлбұлымын, жұртымның жүрегінің дүлділімін, көтеріп көптің көңілін күнде шауып, жүлделер жұмасайын туды күнім. Шат елдің шешенімін даңғылымын, шыным сол правам бұл заңды мұным, астанам Алатаудан саңқылдасам, жетпейме жер жүзіне жаңғырығым. Бақ туын тұрғанда ұстап бүгін қазақ, көңілі судай тасып оттай маздап, ескі күн елім көрген енді ойласам, көрінер кейде қорлық кейде мазақ. Соларды әдетмеді айту аздап, ескіге енді келдің кегін қозғап, ескі күн елдің жылап өткен күні, ескі әнкі сондықтан қалған боздап. Ежелден ескерушем елдің сөзін, бұлақтың тазалауға тінтіп көзін, барма деп ашпаған сыр айтпаған жыр, құлақты қырға түріп жүрген кезім. Ақтарып асыл сөздің алтын жезін, салатын дүкеніме бар мінезім, ақтарған арқа астың инженермін, ал жұртым керегіне тұрса сөзім. Өзгеге ұғындырмас өзі бұзбай, сыншыдан сақтағыдай сортан тұздай, шатасқан шалдуардан жиіркенем, елімнің ескісінен сөз айтқызбай, сапырған сырлы сөзді сарқымыздай, заманның отырғам жоқ салтын бұзбай, асылын арамынан аршып алдым, қашаннан қазынаға халқымыз бай. Мен өзім тауда туып тасын өстім, жасымнан мұз төсеніп қарды кештім, асқарда аршалыға қозы жайып, бұлттың аспандағы қасын өстім, жөнкенің жоғарала басын өстім, ақ гауһар ақ тастының тасын өстім, аспанда ақиығы шаңқылдаған құздардың құламалы астын өстім. Сондықтан бір қазақпын тауды сүйген, тасы жоқ таусыз жерді жерсін беген, Алматым Алатаудың бауырында, аңқылдап жел соққандай ән мен кеден. Жасымнан жырлап едім тауды талай, Гималай, Кавказ жөнке Алтай алай, ордасы ой көңілімнің аласқарлар, жырлатпай жүрегімнен жатсын қалай. Таудағы тасқындаған ағын судай, өлеңім басталады таудан удай, өсімін әңгіменің көп таратқан, айтылмай қалған екен тау мынадай.
Көг орман, көркем тоғай маужыраған, сұлудың көзіндей көл жаудыраған, малтатас маржанақық меруерттас, төгіліп көл жиекке саудыраған, көк кілем балаусасы балбыраған, көк жібек жапырағы жалбыраған, ақ қант аспандағы сонда жауып, бал бұлақ таудан тастан ор қылаған. Бұл тауды іздеймін бе біздер шеттен, талайы осы таудың бізге біткен, мақтауға мақтануға тұратын жер, айтамын Көкшетауды даңғы кеткен. Оқ жетпес оқшырайып өрлеп кеткен, кеудесін керіп көкке сермеп кеткен, қияқыз жақпар сарай буратастар, тәртіппен көлді айнала сәндеп шөккен. Кавказдай таласпайды аспан көппен, қахарлы хан тәңір емес қар бекіткен, Алтайдай асу бермес асқар емес, жөн жолсыз емес құш-құш біткен. Көкшетау жер жәннаты жеке біткен, бұл сұлу кең далада бойын күткен, жомарттау дастарханды момақантау, шипатау тазартатын барлық дерттен. Көкшетау көп жердің бір көркем жері, қыз орман Бурабайдың мөлдірлері, жамылып жасыл барқыт асыл құндыз, түрленген тоты құстай тау көркемі. Сайраған бұлбұлындай әншілері, зулаған дүлділіндей жүріктері, хан тұрып қазағыңа хандан тұрған, қонысы Абылайдың бір күндегі. Қазақтың әсем жері арқасында, арқаға жетер арал балқашың ба, сырымбет зерендейман айыртаулар, арқаның тізілгендей алқасына. Арқаның алға қонған даласына, ауылдай таулар отыр жарасымда, алапқа бетегедей киіз төсеп, оранған орманды тау ағашына. Бұлақтың тәттісі де тазасы да, көлдердің кең мөлдірі тап осында, айдыны алашы бар құс қиқулар, ауылмал масаты көл жағасында, ауылы Сырымбеттің саласында, ақ сұңқар ғашық болып баласына, құмар боп жерден жүріп көктен құсқа, тұр таулар ән шырқалған арасында. Ол күнде осы тауда жалғыз жан жүр, дүниеден аулақтанған дабыр төбір, қарашал қайың дотыр көлен келеп, бір қубас шал үстінде үлілі тұр. Не еткен жан әлде даңғыл, әлде мұңғыл, бұл өзі ән күңрентіп айтады жыр, осылай ертегі ғып кетуінде, елдіңде ескаусында жоқ бекен сыр. Салғанда шалқып шырқап әр түрләнге, осы шал ұқтырғандай көп әңгіме, жетісу ертіс арқа жүген жаттап, байбайлап салған әнін құла керге. Кетсе де шалдың өзі көптен көрге, жайылған әні сөзі жалпақ елге, елімнің есігінен иттер қуған, сорлының сүйреген ел басын төрге. Жақсының жақсылығын жан айтады, сондықтан құлагерді бәрі айтады, егіліп әндеріне сөзін тыңдап, еріңді ел қиялы дарда айтады. Қазақта құлагерді көп айтады, серінің серігеді деп айтады, ат сыры иесіне мәлім деп жұрт, тегінде мал көрмесе неге айтады. Заманда сонау сарсаң ақан тұрған, ол заман ерге тұсау зорға думан, жалмап жеп айналасын аш кенедей, семірген жұрт қанына нелер жуан. Хан қабан халық құлағын бұрап тұрған, бүйі бей билеп төстеп сұрап тұрған, қорқылып ағалмасты отқа көсеп, жүз-жүз жар теңін таппай жылап тұрған, барымтай ел шулатып жылқы қуған, әупілдек батыр шыққан әр рудан, ел құнға жұмасайын бір жығылып, қаранар қалы кілем бітіп қылған, қанды кек ел арасын ұшықтырған, қорқауды қол табылмай тұмсық қарған, асыл ер арманда жар опық жеген, албасты әлсіз жанды тұншықтырған. Қырдағы қара сойыл бақандаған, қалада қара жүрек қаһарланған, тұсында сері болсын, пері болсын, ұнайды өмірімен ақан маған. Ол күнде қазақ мұндай жасармаған, құл мен күн қожасынан асалмаған, жарлыға жалғызға да дес берді ме,
жыландай ысқырынған зәхар заман. Керексіз кісі болған ол заманға, қайткенмен бір жымбақсыр бар ақанда, ез болмай елге симай кім тұралған, жалғыз боп жана салмай барлық жанға. Түскен жан сондай күйге сұм жалғанда, ескіріп енді ойлансақ тегін жан ба, қыңыр жан қырық кісімен қырық пышақ боп, ел таппай өте берген неге арманда. Ішінде өрті жанып басылмастай, шемендеп дерті кеткен ашылмастай, тентіреп тауда таста неге жүрді, тасталып танылмаған асыл тастай. Бай басып батыр әлде жасқаған ба, би тауып шерін шындап ашпаған ба, сұңқар қыз сүймеген бір жұмыртқасын ұядан садағалап тастаған ба. Табалмай тыныштықты туған елде, кете алмай бір жолата бөтен жерге, тартқанда тан жаны қорлық, төсеген талай ерлер оққа кеуде. Жақсы боп елден өлім талай ерге, аз бекен оққа шқандар дуэлдерде, өлімді жан қорлықтан жақсы көрген, не дейміз Лермонтов пен Пушкиндерге. Өмірде бастырмастан көңілін өрге, кім еді ел талантын тыққан жерге, қыз емес қара күшпен қанқу сөздер, ертерек ер жүрегін көмген көрге. Өмірде солардайын қорлық тартқан, сұм заман өткір жанды қорғып баққан, жаралап ер жүрегін жауқан жары, ысқырып жылан өмір жанын шаққан. Лермонтов болмағанмен біздің ақан, кісімет ақындықтан құралақан, ортасын олқы көрген бұлда дара, имеген иттерге бас сері дарқан. Еріксіз ерте туған ел еркесі, жетпестен қиылатын ер желкесі, Лермонтов Пушкин көктен атылған құз, түскенбе Көкшетауға көлеңкесі. Қайт болып қара күштен меселдесі, халықтың да өткен нешен досы, жаныштап жұрттың жанын жерге тыққан, қара күш қанқу сөздер кесел досы. Тегінде тегін бекен ақан сері, бұл да бір емес бекен елдің ері, өз ұлын өз ерлерін ескермесе, ел тегі алсын қайдан кемен керді. Туғаны арқадағы арғын елі, өскені Көкшетаудың шалғын жері, ащы тіл асау мінез қылығынан, атанып кетпедіме азғын пері. Лақабы әлде әуле әлде пері, арқаның атақтысы ақан сері, Көкшеде сұлу сүйіп өлең айтқан, бұландап тақымында құлагері. Көкшеге жас көкжидек жапқан дайын, көкшеге қысақ күміз шашқан дайын, көкше қыз күзде киіп қырау ішік, көк айна көлі қыста қатқан дайын. Жамылған қыстағы үзік ақ қар дайын, төселген жазда кілем мақпал дайын, қырдағы ел құлагердің әнін тыңдап, былайша әңгімелер ақан жайын. Толғану туған жер бөлімдерінің соңы. Достар, поэма мұнымен біткен жоқ, жалғасын алдағы күндерде салатын боламын. Жалғасын күтсеңіздер, төменге лайк басып, комментарий қалдыра кетіңіздер. Күндеріңіз сәтті өтсін, келесі кездескенше сау болыңыздар.